Жасөспірімдерді әскерге ынталандыру мақсатындағы ашық есік күні. Қаламыздағы номер 16 жалпы білім беретін мектеп оқушылары Нүркен Әбдіров атындағы 610 авиациялық базаға барып, әскери өмірмен танысып қайтты. Әскери бөлімшеде оқушылар арасында экскурсия ұйымдастырылды. Тәжірибелі офицерлер мен сержанттар оқушыларға авиациялық, техникалық және жауынгерлік әскери әлеуетті көрсетті. Экипа жауынгерлері әскери ұшақтарды көрсетіп, әр техниканы игеруде қойылатын темірдей қатаң талаптар жайын түсіндірді. Ұйымдастырылған экскурсияда Қазақстаннан шыққан тұңғыш қазақ қызы, әскери ұшқыш Ардана Ботаймен әңгіме жүргізілдік, жеке кездесуін өткіздік. Оқушыларымыз өзінің ұнаған сұрақтарын қойып, өздеріне осы ұшқыш мамандығының қандай деңгейге қалай жетуін ұшқыштың өз аузынан естіді. Одан кейін әскери бөлімше қызметкерлері осы әскери бөлімнің ішіне экскурсия жүргізіп, балалар өте көп мәліметтер алды. Оқушылар әскери бөлімдегі экскурсияда Қазақстаннан шыққан тұңғыш ұшқыш қазақ қызы Ардана Ботаймен кездесті. Әскери ұшақпен әуені бағындырған бойжеткенің мамандық таңдауы мықты межені бағындыру барынша қызықтырған сұрақтардың бірі болды. Бүгін Қазақстан бойынша ең бірінші алға шыққан ұшқыш әпкеміз Ардана Ботаймен жеке кездесуіміз болды. Кездесуде біз көптеген сұрақтарға жауап алдық, барлығы ойымыздағыдай өтті. Мектеп оқушылары әскери қызметкерлердің асханасынан ас ішіп, казармадағы әскери өмірді сезінді. Сондай-ақ әскери бөлімдегілер жастардың отанға деген патриоттық сезімін қалыптастыру мақсатында жігерді жанайтын жарыстар ұйымдастырды. Еркеулан Санақ, Серік Тоғай, Фесін жарына.